Рахат Жақсыбай, болашақ бағдарламасының түлегі, журналист. Бүгінгі тәлім спикерсіз айтатын сөзім, резюме қалай жазылмайды деген тақырыпқа арналады. Енді қандай бір сала болмасын, қандай бір жұмыс болмасын, сол жұмысқа орналасудың алғашқы бір шарттарының бірі, ол формалды болсын, немесе расында да солай болсын, бұл резюмемен тығыз байланысты. Резюменен соңғы уақытта түйіндемен деп жүрміз ғой. Жалпы қалыптасқан екі түрлі ұғым бар, біреуі резюме дейді, бұны Европа елдерінде CV деп те атайды. Яғни CV дегені бұл өмір ағысы, өмірдің қадамдары дейтінде мағынаны береді. Резюме дегеніміз түсінікті бұл бір жинақ, сол бір қорытынды түйін деген сияқты ұғымдарды біріктіреді. Бүгінгі тақырыбында резюме қалай жазылмайды деген сұрақ, түбінде негізі резюме қандай қағидалар ескеру керек, не жазылу керек деген сұрақтарға жауап береміз. Өзіміздің өмірімізді, ата-анамызды, бауырларымызды, достарымызды еске түсіріп көрейік, жұмысқа қалай орналасамыз негізінде. Қандай факторлар негізгі рөл атқарады? Міндетті түрде Қазақстан жағдайында болсын, Европада да болсын, әлемнің кез келген түкпірінде бірінші кезекте бұл нетворкинг пен қарым-қатынас пен байланысты жағдай алғашқы кезекке шығады. Яғни қай жағдайды алмасақ та адамдар резюмесін ұсынған күннің өзінде оны біреу арқылы беріп жібереді, немесе вакансия жарияланады, сол арқылы ақпарат келеді деген сияқты әртүрлі факторлар ойнайды. Осының ішінде біріншісі бұл нетворкинг. Одан кейін жұмысқа орналасуда адамның өзінің алған білімі, дипломы, қандай да бір қабілеттері рөл ойнауы мүмкін. Бірақ бүгінгі тақырыпқа сай айтатын болсақ, резюме ол ажырамас бөлігі. Қандай фактор болмасын, жұмысқа қалай орналаспасаңыз да, резюме сіздің қолыңызда болуы тиіс, оны кез келген сәтте ұсынуыңыз талап етілетін жағдай бар. Нетворкингді бұл жағдайға тағы да алдағы уақытта тоқталамын. Нетворкингті бізде көбінде тек қана тамыр таныстық формасында негатив жағдайда ғана қарастырады, бірақ өзім 3 жыл Ұлыбританияда тұрғанмын. Сол жақта болашақ бағдарламасымен білім алдым, тіл курсында және магистратурада. Сол уақытта осы selling yourself on paper, яғни өзіңді қағазда сату дейтін курстардан өткен кезде осы резюме жазуға байланысты біраз қағидаларды кәдімгі Европаның стандартына сәйкес оқып білгеніміз бар. Осы бір білімдермен бөліскім келеді. Жаңа айтқанымыз сияқты, резюме қандай жағдай болмасын бірінші кезекте қажет дүние, формалды болсын, формалды емес болсын. Үшінші жағдай бұл мотивация факторы. Адам не үшін жұмысқа орналасып жатыр, қандай себеппен, оны мотивациялайтын дүние қайсысы? Қаражатына байланысты жұмысқа орналасып жатыр ма, алғашқы тәжірибе алу үшін жұмысқа кетіп бара жатыр ма, әлде үйіне жақын болған үшін, өзіне қолайлы бір мекен болған үшін, атмосферасы жақсы болған үшін осы жұмысқа орналасып жатыр ма? Бұлардың барлығы бүгінгі сөзімізде қамтитын дүние. Енді мінез дейтін дүние, бұл ортаға өнеріңмен емес, мінезіңмен сиясың дейтін Абай атамыздың жақсы бір сөзі бар. Оның негізгі мағынасы қанша деңгейде профессионал, қаншалық деңгейде үлкен бір қабілеттерге, білімге ие болғаныңмен, өзіңе қатысты да жаңағы жеке адами қасиеттеріңе байланысты да дүниелер аса айрықша маңызды дүние. Келесі. Жаңа сөз басында айтқан сияқты, аты жөнім Рахат Жақсыбай. Негізгі үш қағиданы айтайын өзіме қатысты. Ол UCL университетінің магистрімін, болашақ бағдарламасының түлегімін және Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреатымын. Бұл ақпараттар жай беріп жатқан жоқпын, бұл слайдқа біраз уақыттан кейін қайта ораламыз. Бұдан кейін слайдқа өтейік. Резюме бұл сіздің өзіңізді былайша айтқан кезде әлі кездеспеген жұмыс берушімен бетпе-бет келуіңіздің алғашқы бір қадамы. Қандай жағдай болмасын, резюме алдына келіп түскеннен кейін ол жаңағы менеджермен немесе бізде енді кадр бөлімі деп атаймыз, немесе HR деп атаймыз, сол бөлімнің азаматтарымен, қызметкерлерімен қаралады. Сондықтан резюмеде негізгі қамтылуы тиіс дүниелерді атап өтейік. Резюме қай жағдайда да бірінші, сондықтан оның сапалы, грамматикалық қателерсіз болуы және тез оқылатын, ұғынықты болуы аса айрықша дүние, маңызды дүние. Келесі жағдай ол бір позиция, бір резюме. Көп азаматтардың осы бір қателік деп айтуға бола ма, болмай ма білмеймін, бірақ осы бір жағдайға ұшырап қала беретіні, қайсы бір позиция болмасын, бірнеше вакансия шықса, соның барлығына бір резюмен жіберуі. Елестетіп көріңіз, сіз мысалы бір жағдайда профессорлық құрамға, яғни оқытушы болуға талпынып жатырсыз. Екінші қызмет бұл таза бір компанияның, зауыттың ішіндегі менеджерлік қызмет. Екеуіне қатысты резюме екі түрлі. Себебі академиялық
жағдайға қатысты резюмеде сіз көбірек өзіңіздің ғылыми жұмыстарыңызды немесе жазған мақалаларыңызды көбірек қамтуыңыз талап етіледі, өйткені ол жұмыстың сондай бір сұранысы. Ал нақты өндіріс ошағына немесе компанияға барған кезде сіздің бәлкім тәжірибелеріңіз, іске асырған дүниелеріңіз сіздің жазған мақалаңыздан гөрі басқаша рөл ойнауы мүмкін. Сондықтан әрбір позицияға бір резюме дейтін қағида ескерілетін жағдайдың бірі. Келесі, резюме не жазылмау керек, қалай жазылмау керек? Бұл көп азаматтардан байқайтынымыз, резюме бізде хронология бойынша жазылады. Яғни, осыдан 20 жыл бұрын мектеп оқыған болса, сол бірінші бетте тұрады. 94-2004 жылы 11-ші мектепті бітіргенмін, одан кейін колледж, одан кейін университет деген сияқты. Ал негізінде ол кері болу керек. Яғни, бүгіннен кешеге өтуіміз керек, өйткені планшет қан кезде резюме деген ол 20 секундтық сәт. Осы 20 секундтың ішінде жұмыс беруші сіз туралы қысқаша ақпаратты білетін, ең маңызды ақпаратты танысатын уақыт болғандықтан ол жердегі ақпарат соңғы және планшет қан кезде қалыптасқан жағдайға тікелей қатысты информация болуы тиіс. Сондықтан бүгіннен кешеге қарай өтеміз. Кейбір резюмелерде, мысалы, хронология сақталмауы да мүмкін. Ол енді сол позицияға байланысты дүние. Мысалында айталық жаңағы айттық қой, мысалы, академиялық бір позицияларға, профессорлық құрамға мұғалім болғыңыз келді деген сияқты, жоғары оқу орнында ассистент болып кіргіңіз келді, профессордың көмекшісі болып кіргіңіз келді деген сияқты позицияларда бәлкім хронология емес, сіздің атқарған жобаларыңыздағы сіздің рөліңіз, сіздің орныңыз, қаншалықты ғылыми жұмыстарыңыз бір халықаралық журналдарға шықты деген сияқты бір қағидалар бірінші орынға шығуы мүмкін. Стандарттар туралы айтайық. Жалпы резюмелерді көрдіңіздер ғой өздеріңіз, қолмен ұстап өздеріңіз жазған боларсыздар. Сол кезде біздің көп резюмеде кездесетін жағдай бұл тіл біліміне қатысты. Сонда бүйтіп жазып қоямыз. Қазақ тілі ана тілім, орыс тілі еркін, ағылшын тілі сөздікпен. Енді ағылшын тілі сөздікпен дейтін сөз нені білдіреді? Бұл мүлде ағылшын білмеймін деген сөз бе, әлде ағылшын тілін үнемі қолыма сөздікті ұстап жүремін деген сөз бе? Негізінде асылында ағылшын тілі сөздікпен, француз тілі сөздікпен деген тіл білмеймін деген сөз ғой негізінде ол. Мен ешқандай тіл білмеймін, бұл былайша айтқан кезде біраз уақыттан бері қалыптасып, солай қалып кеткен бір стандарттан келген дүние. Ал негізі Еуропадағы резюмелерде оларда кәдімгі санат жазылады. Жаңа proficiency English деген сияқты, кәсіби ағылшын, advanced немесе elementary деген сияқты өзінің деңгейлеріне байланысты айтылады. Бұл яғни жұмыс берушінің талабына сәйкес келе ме, келмей ме, осыны анықтау үшін. Және детальдар. Детальдар дегеніміз кейбір жағдайда сіздің резюмеңіз қатып қалған сандар, қатып қалған жағдайлармен ғана болуы мүмкін, бірақ кейбір креативті талап ететін шығармашылық жұмыстарда бәлкім сіздің шығармашылық ойыңыз немесе іске асырған жобаңыздың детальдары көбірек маңызды болуы мүмкін. Мысалы, детальдар деген не? Айталық, жаңа өзімді айттым ғой, UCL университетінің магистрі. UCL университетінің магистрі дегеннен көрі UCL университетінің жобаларды стратегиялық басқару магистрі деп атауым жұмыс берушіге көбірек ақпарат беруі мүмкін. Өткен UCL деген әлемдік жаңағы ондыққа кіретін университетті мыңдаған адам бітіріп жатыр. Ал сенің мамандығың стратегиялық жобаларды басқару болса, тапсырып жатқан жұмысың жобаларды басқару, проектный менеджментке қатысты болса, бұл көбірек түсінікті болады. Немесе кейбір жағдайларда резюмеде, бұны көбінде CV-де қолданады, нақты іске асырған жобасын атап өтеді. Мен мынандай позицияда болдым, мен ассистент болдым, мен дәрігер болдым емес. Мен мынандай операция жасадым, мынандай жағдайларға қатыстым, мына бір жобаны іске асырдым деген сияқты. Тура мына мысал келмейді, бірақ болашақ бағдарламасымен білім алған кезде UCL-дің бір бағдарламасы бар. Сол бағдарламада егер үздік бітірсең, жаңағы университеттің өзі мемлекет төлейтін ақшаның бір бөлігін өздері төлейді, 10%-ке жуығын. Сонда мысалы мен үздік емес, жақсы оқумен 1,200,000 теңге үкіметтің ақшасын үнемдедім. Егер осы ақпаратты қосатын болсақ, үкіметтік позицияға ұсынып жатырмын, мысалы мемлекеттік қызметке. Енді тура осы формасында емес, бірақ жалпы бір жобаны іске асыру барысындағы деталь ретінде ол жұмыс алушы жұмысқа орналасу ықтималдығын көтеруі мүмкін. Немесе дарын жастар сыйлығының лауреаты дейміз. Бұл дарын жастар сыйлығының лауреаты жаңа 29 жасқа дейін немесе бұрынырақтағы жағдайы бойынша 35 жасқа дейінгі азаматтарға берілетін әртүрлі салалар бойынша. Осы жерде мысалы
өзіңнің тәжірибең 700-ден аса телехабарлар дайындау, 20-дан аса арнайы жобаларды әзірлеу, немесе 10 жылдық телевизиядағы тәжірибе деген сияқты нақты бір сандарды көрсету, бұл жаңағы ықтималдықты арттырумен байланысты болуы мүмкін. Келесі. Нетворкингке байланысты шетелдік бір тәжірибені айтайын. Бізде жаңағы айттым ғой, тамыр таныстық дегенін сияқты негатив формасында қабылданады, бірақ жалпы қарым-қатынас, адамдармен тіл табыса білу, бұл абай атаған сияқты мінезбен ортаға сыюдың бір көрінісі. Себебі қандай да жұмысқа орналасқан кезде ол жұмысқа орналасу бар, одан кейін сол жұмыста тұрақты қалып, абыройлы, беделді болу дейтін жағдай бар. Бір өндірістен келген мұғаліміз жалпы Англияда, Ұлыбританияда осы тамыр таныстыққа қалай қарайды? Сіздерде бір жаңағы достарыңызды қызметке тарту деген дүние бар ма деген сұрағымызға жақсы бір өзінің жауабын айтқанайды. Сонда ол айтады, бір досым бар, жұмыс істеп жүрген, соны бір жаңа вакансия ашылды. Ол жаңағы кадрлар бөлімінде жұмыс істейді. Менің көмегім дейді. Менің жаңағы досыма жасайтын көмегім. Ондай бір бума резюме келеді ғой алдына. Сонда оның резюмесін, астынан тұрған резюмесін үстіне қоя аламын дейді. Оның көмектесетін, көмектесуінің формасы осы. Тамыр таныстығын пайдаланудың бір формасы осы. Яғни бірінші көзге түссе, оның жұмысқа орналасу ықтималдығы артады. Жүздеген резюменің ішінде бірінші көрінсе. Бір ерекшелік бар. Бізде мысалы осы нетворкингтің жаңағы негатив формасындағы тамыр таныстықта лайық болмайтын адамдарды да қызметке ұсыну мүмкін, ал Европада лайықты болып көрген досыңды, танысыңды тамыр таныстығыңды пайдалана отырып жұмыста алға жылжыту деген сондай да тәжірибе бар, оны және дұрыс бағалайды, дұрыс қарайды. Екінші жағдай бұл жұмыс берушінің көзімен қарау. Жұмыс берушінің көзімен қараған кезде резюме келіп тұр алдыңызға, кімді таңдау мүмкін? Иә, қалыптасқан жағдайда бірінші бізде вакансия пайда болмас бұрын кандидаттар пайда болуы мүмкін. Сосын барып қана вакансия жариялануы мүмкін. Дегенмен бұл ұсақ, кішкентай, орта кәсіпорындар үшін маңызды шығар. Ал үлкен ауқымды бір жобалар іске асқан кезде жылдамырақ адамдарды, кадрларды алу жағдайында қалай дегенмен де резюмеге қарайтын жағдай бар. Сол кезде өзіңіздің резюмеңізді жұмыс берушінің көзімен қарап толтырып жасаған дұрыс. Хабарда 3 жылға жуық уақытта бас редактор қызметін атқарғанмын. Сол кезде журналистика редакторлық қызметке резюмелер келіп түседі. Осы резюмелерді қарау барысында грамматикалық қате болса, бірден сұрақ туындайды. Өзі журналист болғысы келген адам, өзі редактор болып, елге дұрыс жазуды, дұрыс ақпарат беруді бастаған кезде көрсетіп, соған бағытқа жұмыс істегісі келген адамның резюмесі неге қате деген сияқты. Ол резюмені былай алып тастаймыз. Бұл жағдай жаңағы резюмедегі грамматикалық, орфографиялық қателердің болмауы басқа салаларда бәлкім елемей қоятын жағдай шығар, бірақ жазумен байланысты болған қызметтерде бұл аса айрықша рөл ойнайды. Бұл да жаңағы салаларға байланысты. Келесі резюмеге байланысты жұмыс берушінің көзімен қараған кезде. Бұл оқылымды, тез ұғынықты болу резюменің. Өйткені ол жерде бұл енді қалыптаспаған, қатпаған қағида емес, дегенмен Times New Roman, Arial деген сияқты бір бәрімізге белгілі шрифтердің қолданылуы, резюменің екі беттен аспауы, негізгі маңызды ақпараттың бірінші бетте болуы, сосын көп кездесетін бір дүние резюме деп жазып қоямыз. Үстіне резюме деп жазып қоямыз. Резюме екенін ол негізі түсінікті ғой. Оның орнына аты жөнін жазу мүмкін, немесе басқа жаңағы ақпарат берілуі мүмкін, бірақ резюме деп жазудың да ол жерде негізгі қажеттілігі жоқ. Келесі жағдай бұл суретті пайдалану. Көп резюмелерде мысалы тек қана жаңағы А4 форматындағы мәтін ғана барады. Бірақ белгілі бір талаптар бар. Мысалы, борт серіктерді таңдаған кезде, немесе белгілі бір лауазым, немесе белгілі бір қызметтер таңдаған кезде, оның түр әлпетіне, бойына, басқа да тиісті болған ақпараттарды қарау мүмкін. Және негізі профессионалдық деңгейде суретті бірге қоюды ұсынады. Бұл резюменің бір бөлігі ретінде, дегенмен ол жерде жаңағы үй жағдайында түскен сурет, немесе табиғат аясында түскен сурет емес, көбінде енді ресми суреттің болуы бұл айрықша маңызды дүниенің бірі. Жұмысқа не мотивациялайды? Былтыр осы Ұлыбританияда болған кезімізде бір зерттеудің барысында қатысқанмын. Сонда мына Қазақстанның әсіресе масс-медиа саласына қатысты қызметкерлерінің не мотивациялайды жұмысқа деген кезде бірнеше факторлар бар. Жаңағы жұмыс орнының ыңғайлы болуы, инициативаға қолдау білдіру, немесе қаржы-қаражаттың дұрыс болуы деген сияқты бірнеше факторлар бар, 10 шақты фактор. Соның ішінде
Қазақстан жағдайында осы зерттеудің аясында негізі бірінші кезекте қаражат алдыңғы кезекке шықты. Яғни жұмысқа сізді не мотивациялайды? Резюме тапсырған кезде сол дүниені де ескеру керек. Яғни бәріне таратып беру емес. Мына қызметтердің, мына позициялардың, мына вакансиялардың қайсысы сізге ыңғайлы және ол несімен сізді мотивациялап тұр? Осыны ескеріп барып қана жаңаға өзіңіздің резюмеңізді беру. Келесі мына айтып отқан бір салада тереңдеу деген көбінде біздің мамандыққа қатысты белгілі бір жұмыс алушы қызметкерге қатысты айтылатын көп сынның бірі, біз көп нәрсені білеміз де, бірақ бір саланың тереңірек меңгермей қалып жатамыз. Көбінде енді бұл кеңестік уақыттан келген жалпы оқыту системасымен, жүйесімен тығыз байланысты. Әйтсе де қазіргі уақытта IT болса IT-дің ішіндегі негізгі бір сала, журналистика болса маманданған журналист, дәрігер болса негізгі хирургия деген сияқты өзінің маманданған саласына байланысты мамандардың резюмесінің өтімділігі ол жаңағы басқаларға қарағанда артық. Жұмыс берушінің көзімен қарағанда әр жерде жұмыс істеген адамнан көрі бір жерде бірақ тұрақты және нәтижемен жұмыс істеген адам көбірек жаңағы жұмыс алуға, жұмысқа орналасуға мүмкіндік алады деп айтсақ болады. Ескеретін тағы бір дүние бұл негативтің жазылмауы. Яғни мен мынандай салаларда жұмыс істедім, бірақ ол жерде маған ұнаған жоқ, одан кейін жаңағы басқа салаға ауыстым деген сияқты. Одан кейін резюме электронды почтаға байланысты бір жағдай бар. Енді көбіміз электронды почтаны студент кезде, бәлкім оқушы кезде ашқан болуымыз мүмкін. Соған сәйкес электрондық почтамызда адамның аты, немесе оны еркелетіп айтатын аты, жаңағы Каха деген сияқты ма, Бека деген сияқты ма, сосын туған жыл, жаңағы 97 жылы, 87 жыл деген сияқты жылдың жазылуы, кейде туған жердің жазылуы, бұл енді қалыптасқан үрдіс, бір сондай болып қалыптасып қалған. Дегенмен мына кәсіби резюмеде және кәсіби қарым-қатынаста аты жөніңіз бен фамилияңыз біріккен осындай почтаның болуы және сол резюмеде оның көрінуі бір сіздің былай шыққан кезде кәсібилігіңіздің бір көрінісі ретінде қаралады. Еуропалық CV-лардан бір айырмашылық айтайық. Мысалы, еуропалық резюмелерде жасы, отбасылы екені еместігі айтылмайды, оның дискриминация деген сияқты қарайтын жағдай бар. Бірақ Қазақстан жағдайында бұл енді іске аса қоймауы мүмкін, өйткені қалай дегенмен де ары қарай жаңағы әңгімелесу барысында сіздің жасыңызды, отбасыңызды бәрібір сұралады. Сондықтан ол жерде көрініс таба беруі мүмкін. Бүгінгі сөзден қорытындылайтын дүние резюме енді жұмыс бастаушыға да, бір жұмыстан келесі жұмысқа ауысушыға да қандай фактор болмасын қажетті бір құралдың бірі. Ұзақ тәжірибесі бар азаматтар үшін резюме толтырғанда соңғы 10 жылдықтағы ақпаратын резюмеге қосса жеткілікті. Ал жұмысты енді бастаушы, енді ғана міне оқу орнын бітіріп жұмысқа баратқан адам үшін оның алған жаңағы тәжірибесі, бір жерден өткен практикасы, белгілі бір жобаларға қатысуы бәрінің жаңағы көрініс тапқаны қажет. Және бірінші бетте көбірек маңызды ақпаратты беру, одан кейін бірінші бетте, бірінші ақпарат негізінде жаңағы қандай қызмет жасады, соның негізгі детальдарын беруі айрықша мәнге ие. Нетворкингнің маңыздылығы қалай дегенмен де резюме бұл белгілі бір кезеңде өзінің қызметін атқарады. Бірақ одан кейін сіздің жаңағы қарым-қатынасқа қабілетіңіз, адамдармен тіл табысуыңыз, немесе оған дейін жасаған қарым-қатынасыңыз арқылы сізге біреулердің жұмыс ұсынуы, осы жұмысқа тапсырып көрмейсің ба деген сияқты, солар маңызды. Сондықтан нетворкингтен қашпау керек, нетворкингке көбірек жүгіну керек. Ол бір негативті дүние емес, дұрыс дүние. Келесі мамандықта тереңдеу, белгілі бір салада тереңдеу. Бәрін білетін, бірақ еш нәрсе білмейтін адам болмау деген қағида. Өйткені резюме бұл біздің өміріміздің, біздің тәжірибеміздің бір қағаздағы көрінісі ғой. Ол қағаздағы көрініс жаңағы біз сөз еткен ағылшын тілін сөздікпен деген сияқты жай формалды болмау керек. Ағылшын тілін білсеңіз, ол ағылшын тілі кәдімгі өзіңіздің қолданысыңызда және ол кәдімгі кәсіби формада қалай көрініс табады, сол жағдайда элементарий болсаңыз, элементарийіңізді жазыңыз, немесе белгілі бір адвансед, яғни алдыңғы кезекке шыққан тіл деңгейі болатын болса, соны жазыңыз деген сияқты жағдай бар. Одан кейін міне сізді не мотивациялайды жұмысқа байланысты, бұл да жұмыс таңдаудағы маңызды жағдай. Өйткені резюмені ұсынып алып жұмысқа қабылданғаннан кейін ол ортаға сыю бар, сізге ұнау бар, басқа дүниелер бар, олар да бір бірімен байланысты дүние ғой.
Сондықтан жұмыс алу жағдайында резюменің маңызы осындай. Бүгінгі сөзімде мен резюмеде қамтылмауы тиіс, бәлкім қамтылуы тиіс дүниелерді бір шолып шықтым. Әрине, бұл стандарттар барлық жағдайда келмеуі мүмкін, дегенмен сіздерге пайдалы ақпарат болса қуанам. Сөз соңында бір кеңесім, немесе осы бүгінгі сөздің қорытындысын айтайын. Өзім бірнеше жұмыс ауыстырғанмын осы 15-20 жылдық тәжірибемде. Сол кезде резюме арқылы жұмысқа кірген уақытым жоқ. Бірақ резюме осы процестің ажырамас бөлігі болған. Өйткені қандай жағдай болмасын, резюмені бірге алып барасыз. Өзім атаған жаңағы дарын сыйлығын алсаңыз да, шабыт сыйлығын алсаңыз да, болашаққа оқуға тапсырсаңыз да, белгілі бір қызметтен келесі жұмысқа ауысқан кезде де резюме сол бірге жүретін дүние. Ол қалай дегенмен де резюменің сауатты болғаны, профессионал түрде жазылғаны, ол сол адамның бір бет-бейнесі сияқты. Ол және жаңағы кадрлар бөлімінде тұрама, әлде басқа жаққа жөнелтіле ма, қалай дегенмен де ол енді сіздің қолыңыздан шыққаннан кейін, сіз туралы ақпарат бергеннен кейін сауатты болмағы маңызды. Жұмысқа тұру жағдайында резюме бұл мен атаған сияқты, диплом сияқты бұл да кепіл емес. Дегенмен менің айтатын дүнием жұмысқа орналасу кезеңі бұл тамыр таныспен байланысты, тамыр таныс дегенде дұрыс мағынасындағы нетворкинг мағынасында. Яғни қазіргі уақытта біз айтып жүрміз ғой енді мына hard skills дейді, яғни қатты бір дағдылар. Компьютерді білуіңіз, интернет эксплорер деп бұрын жазатын еді ғой жаңағы, сол сияқты Excel-ді білуіңіз деген сияқты ғана емес, адамдармен қарым-қатынас, олардың жағдайын түсінуіңіз, коммуникация деген сияқты сондай бір жұмсақ дағдылар да қатты маңызға ие болып келе жатыр. Сондықтан тек қана білім алу барысында жаңағы академиялық дүниелер ғана емес, сонымен бірге нетворкинг, адамдармен дұрыс қарым-қатынас жасау, оларды өзіңізбен жаңаға сөйлесу, диалог мәдениеті деген сияқты дүниелерді де қоса меңгерген қажет. Себебі жұмыс берушінің көзімен қараған кезде қалай дегенмен тек қана істің бәрін біліп тұрған, бәрін шашып тұрған, айтқан тапсырманы рет-ретімен орындайтын ғана адам емес, ұжымда сыйлы, абыройлы және адамдармен тіл табыса алатын адамды жұмысқа алғысы келеді. Сондықтан сөз түйінде айтқым келетіні, жұмысқа орналасуда резюмеңіз сауатты болсын және нетворкингті қалыптастыра бергендеріңіз керек. Мен 4-ші курс студентімін. Қазіргі жастар 4 жыл оқып, жаңағы жұмысқа тұру үшін жұмыс беруші жаңағы студенттен ол опыт сұрайды да. Сенде опыт жоқ, сосын сол жағын сұрайын дедім, жалпы неге қазір опытқа қарайды. Мысалы, біз оқыдық қой, сол оқу үшін, жұмысқа тұру үшін оқыдық, жұмысқа тұрғаннан кейін ғана опыт жинаймыз ғой, біз жалпы оқып жүріп опыт жинамаймыз ғой. Неге соған қарайды деген сияқты сұрақ менде. Дұрыс, қызық және маңызды сұрақ. Еуропалық мысалдарды айтайын. Бізде дипломға қатысты көзқарас, диплом біздің жұмысқа орналасуымыздың бір кепілі сияқты қарайды. Негіз ондай емес. Өйткені шетелде, Европада, Англияда дипломды алып оқығаннан кейін жұмысқа тұрардың алдында сол алған білімін анықтап, тағы бір тексеріп пысықтайтын бөлек аккредитациядан өтеді. Яғни мен 4 жыл оқыдым, дипломымды алдым, мына қағазым бар. Енді осы қағазды алғанымды дәлелдейін сіздерге. Шынында да білім алдым, бұл жай қағаз емес деген сияқты келесі бір кезең бар. Яғни осы қағида диплом жұмыс алудың негізгі бір кепілі емес оны. Ол диплом алдың жұмысқа тұрасың деген қағида жұмыс істемеу керек. Осы бір дүниенің арылу керек деп ойлаймын бірінші кезекте. Екінші жағдай, бізде енді мына заңнама бойынша, негізгі заңнама бойынша оқу бітірген азаматтардан жаңағы сіз айтқан сияқты тәжірибе негіз талап етілмеуі тиіс. Бірақ енді қалыптасқан жағдайда ол сұралады. Бұл мәселені Еуропада қалай шешеді? Мысалы Англияның жағдайында оларда мына волонтерлық дейміз, иә, осы студенттік уақытта немесе оқу уақытында немесе жұмыс істегенге дейін кезеңде белгілі бір жобаға араласуы, оның жаңағы қайырымдылық шарасымен жұмыс істеуі, волонтерлыққа кіруі кәдімгі еңбек тәжірибесі ретінде саналады. Оған ақша төленбеуі мүмкін, бірақ ол еңбек тәжірибесі ретінде барады да сол жаңағы құжатпен
сосын жаңағы жұмыс берушіге ұсынады, міне менде де тәжірибе бар, мен мынада өткенмін, адамдармен қарым-қатынас жасағанмын, осындай осындай деген сияқты. Өткені жұмыс берушінің көзімен қараған кезде онікі негізі, егер сіз де өзіңізде жұмыс беруші болсаңыз, оған солай қарар едіңіз. Сіздің алдыңызда енді оқу бітіріп келген азамат бар, және тәжірибелі 4-5 жыл жаңа жұмыс істеген кісі бар. Ісіңізді алға бастыру үшін сіз міндетті түрде жаңа жұмыс берушінің жаңағы тәжірибесі бар азаматқа жүгінесіз ғой енді. Бұл жерде менің ойымша мемлекеттің жаңа ынталандыруы керек, және бұл мына соңғы заң өзгерістеріне байланысты қазір ескеріле бастады ғой. Сіздің жаңа волонтерлікпен немесе басқа дүниемен жинаған балдарыңыз кәдімгі бір тәжірибе ретінде қаралады. Менің ойымша бұның ең оңтайлы шешімі бұл студенттік шақта өзіңіздің бір тәжірибе алуға, тегін тәжірибелер алуға, тегін ілесіп жүріп үйренуге тырысуыңыз шешеді. Өйткені масштабпен қараған кезде бұл мәселе толыққанды бір жүйеге қойылмаған, сондықтан жекелеген азаматтардың жаңа белсенділігімен осындай бір жеке өзінің бастамасы, мынаны үйреніп алайын, мынаны көріп алайын деген сияқты дүниесі, менің ойымша осы шешім қазіргі уақытта.